Кешар, құрметті телекөрермен, телеарнамыздың тікелей эфирінде әдеттегіше бүгін сәрсенбінің сәтінде шындықпен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісі мен Жандос Хамза. Ал біз бүгінгі бағдарламамызда салық саласындағы өзгерістер деген тақырыпты әңгіме өрбітпекпіз. Егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар өтініш уәждеріңіз болса, 26-97 нөмірі бойынша күтеміз. Алыс елді мекендер мен шалғай ауылдарымыз үшін шаһарымыздың коды 7112. Құрметті телекөрермендер, сонымен қоса сіздер өз сауалдарыңызды 8-701-212-42-42 нөміріндегі WhatsApp мессенджеріне де жазбаша жолдай аласыздар. Тікелей эфир барысында шалған телефон қоңыраулары міндетті түрде қабылданып, жазбаша жолдаған сауалдарыңыз да оқылып, жауап алынатын болады. Енді шарынымыздан ауыспаңыздар және бүгінгі біздің студия қонағымен таныс болыңыздар. Біздің бүгінгі студиямыздың қонағы Орал қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманы Дүйсен Асхат Мәлікұлы. Асхат Мәлікұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді бүгінгі тақырыбымыз салық саласындағы өзгерістер деп тұр. Өзіңіз білесіз, салық саласына біраз өзгерістер енгізілді биылғы жылдан бастап. Әңгімені осыдан бастап өріп өтсек, нақтырақ айтқанда қандай өзгерістер енгізілген? Енді бүгінгі өзгерістерге келетін болсақ, атап айтқанда қазіргі мына тақырыбымыз жеке тұлғалардың мүлік, жер және көлік салықтары бойынша болып тұр. Енді бір аса өзгерістер бар деп айта алмаймын. Енді мына көлік салығы бойынша өзгерістерге келетін болсақ, бұл көлік салығын жеке тұлғалардың өз меншігіндегі көлік салығын төлеудің мерзімінің өзгергені 2020 жылға дейін көлік салығын төлеудің мерзімі ағымдағы жылдың соңына дейін болатын болса, 2020 жылғы көлік салығын төлеудің соңғы мерзімі осы 21 жылдың 1 сәуіріне дейін, яғни бүгін соңғы күн деп айтсақ болады. Енді тағы бір өзгеріс, бұл жеке тұлғалардың мүлік, жер және көлік салықтары бойынша берілген жеңілдіктерді санаттағы адамдардың қатарына мына 2020 жылы майда мамыр айында қабылданған ардагерлерді қорғау заңына сәйкес мына тәжік ауған шекарасында қызметтік әскери борышын өтеген азаматтарды осы қатарға жатқызып отыр заң бойынша. Бұл айтатын болсақ, бұған дейінгі соғыс ардагерлері және оларға теңестірілген адамдарға тиесілі жеңілдіктер осы кісілерге де қазір тиесілі болып отыр. Енді салық саласындағы жеңілдіктер тағы қандай тұлғаларға берілетін жөнінде бағдарлама барысында тағы да тоқтала жатармыз. Енді жаңа айттыңыз, көлік салығын төлеу келесі жылдың, яғни 1 сәуіріне дейін ұзартылды деп. Жалпы бұның ұзартылу себебі неде? Тұлғаларға жасап отырған жеңілдігі ме мемлекеттің? Бұл енді бұның себебін айтатын болсақ, бұл уақытын ұзарту басты мақсаты. Сол мына жеке тұлғалардың көлік салығын өсімпұлсыз уақытында төлеп үлгеруі және 2000 сол мысалға қазір айтатын болсақ, 2020 жылға 1 сәуірге дейін, осы жылдың 1 сәуіріне дейін 2020 жылға төлеп жатыр көлік салығын. Осы 2020 жылда болған мемлекеттік тіркеуден шығару, тіркелген барлық салу объектісі көлік құралдарын қамту болып табылады. Яғни 2020 жылы қандай да бір көлік мемлекеттік тіркеуден шығарып қойылған болса, соның бәрін қамтып осы жылдың 1 сәуіріне дейін төлету. Түсінікті. Енді бұл өзгеріс тек қана көлік салығына қатысты деп тұрсыз. Ал осы орайда жер және мүлік салығы қай уақытқа шейін төленеді? Жер және мүлік салығын төлеу бойынша өзгеріс болған жоқ. Жер және көлік салығын төлеудің мерзімі сол жылға, келесі жылдың, мысалға 2020 жылға, былтырғы жылдың салығын, көлік жер және мүлік салығын төлеудің мерзімі осы ағымдағы жылдың 1 қазанына дейін болып табылады. Соңғы мерзімі 1 октябрь дейміз, 1 қазанына дейін. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз,
Бүгін соңғы күн, яғни 31 наурыз, өткен жылдың көлік салығын төлеудің соңғы күні бұл. Бүгін. Егер осы уақыт аралығында салығын төлеу үлгермегендер болса, оларға өсімпұл қосылама ертеңнен бастап? Бірінші сәуірден бастап, бұл есептелінген қазір мына жеке тұлғалардың көлік құралдарында кез келген салық төлеушінің көлігі бар салық төлеушінің жеке дербес шоттарына есептелу жүргізіліп жатыр. Бірінші сәуірге дейін қазір жүргізілді деп айтсақ та болады. Осы есептелінген салық сомасын төлемеген салық төлеушілерге бірінші сәуірден бастап автоматты түрде уже өсімпұлдар есептеліне бастайды программа бойынша. Есеппұл мөлшері қанша болады? Ол күн өткізген сайын көбейе бере ме? Ол соның өсімпұлдың мөлшері мына уақыттың төлемеген уақыттың ұзақтылығына байланысты. Қаншалықты уақыт ұзарса, соншалықты өсімпұлдың сомасы көбейе береді. Енді осынау өзгеріс биылдан бастап күшіне еніп жатыр ғой. Халықты ақпараттандыру, хабарландыру мақсатында жұмыстар жеткілікті деңгейде жүргізілді ме? Енді біздің мемлекеттік кірістер және басқа да мемлекеттік кірістер басқармасының тарапынан осы жылдың басынан бастап барлық ақпарат құралдарында, радиода, өздеріңіздің телевизияда, мына жүгіртпе жол арқылы газеттерде, сонымен қатар айтамыз ғой, интернет желісінде барлық ақпараттар салынды. Сонымен қатар мына жол тасымалымен айналысатын автобустардың ішінде де даже біздің мемлекеттік кірістер басқармасының нелері жарнамалары ілінген болатын. Үнпарақтар ілінді. Енді барлық өз көлігінің барлық салық төлеушілер білет деп айталамыз енді. Бірінші сәуірге дейін төлеу керектігін. Енді біздің өңірімізде, тек қана өңірімізде емес, елімізде салық төлеу мәселесінің өзі үлкен бір мәселе екенін білеміз. Бүгінгі күнде жалпы салық төлемей отырған тұрғындардың саны қанша, олардың жалпы берешегі қаншаны құрап отыр? Енді бүгінгі келетін болсақ, бірнеше миллиондап саналады ондай берешек сомасының. Және бірнеше мыңдаған азаматтар, салық берешегі төлемей жүрген азаматтар көп. Ол дегеніміз енді салық төлеушілердің біле тұра өз салықтарын төлемеудің де салдарынан бар. Және қалай айтсақ болады енді, барлығы білет деп өзінің мүлкіне, көлігіне және жерге салынатын салықты білет кісілер. Енді сонда жағдайлар болады, көп азаматтар төлемей жатады бізде салықты. Яғни жауапсыздық. Жауапсыздық деп айтсақ та болады, иә. Қазіргі енді мына қазіргі кезде бәрі айтамыз ғой, доступен деп. Барлығы қолжетімді, қай жерде болса да қолжетімді, бірақ сонда да ондай азаматтардың қатары азаятын емес. Енді қолжетімді деп қалдыңыз, не қолжетімді? Салық төлеу мүмкіндіктері молынан ба? Молынан қолжетімді ме? Нақтырақ айтқанда қандай жолдар арқылы салық төлеуге болады? Мысалы енді айтатын болсақ, жаңағы айттық қой, көлік салығы. Қазіргі мына ертеңгі күнгі 1 сәуірге дейін уақыты келген көлік салығын төлеудің қарап тұрсақ, енді еш қиындығы жоқ. Енді әр азамат өзінің меншігіндегі көлігінің қай айда қойылғанын, қолында енді техпаспорт дейді ғой, құжаттары бар ғой, соған өздері қарап есепте алатын. Салық кодексінде жазылған әр азамат, әр салық төлеуші, меншігінде көлік құралы бар салық төлеуші өз көлік құралының салығын өз бетінше есептейді және уақытында төлейді деп жазылған заңда. Енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, қалай қол жетімді ма деп. Енді мысалға салықты есептеудің сол бізде тұрған, біз қолданатын сол калькулятор дейміз ғой, онлайн калькулятор. Есептеу бұл интернетте де бар, мысалы Google желісі арқылы да жазатын болсақ, көлік салығын есептеу тәртібі деп. Сол кезде мына онлайн калькуляторлар шығады. Сол арқылы жаңағы өзіңіздің көлігіңіздің қозғалтқыш көлемін, жүк көлігі болса
қандай салмақты көтеретінін, егер жаңағы жүк көлік автобустар болатын болса, оларды енді орынға байланысты, солай есептеп төлеу еш қиындық жоқ. Енді сіз жаңа өзіңіз айттыңыз, салықты өз бетімен есептеп төлеуге болады деп. Ондай сауат әлі бізде жоқ қой. Нақтырақ айтқанда қандай да бар қосымшалар, бір жеңілдеу түрлері жоқ па? Енді ол жеңіл дегенде жаңағы менің айтқан калькулятор деп айттым ғой сізге, есептеу. Оның есептеудің еш қиындығы жоқ. Бар болғаны сол 1-2 минут, жарты минут уақытыңыз алады тек. Интернетқа болса болғаны ғана, сол арқылы есептеу ешқандай қиындық көрсетпейді. Қандай қосымшалар бар? Енді қосымшаларға келетін болсақ, біздің қаржы министрлігі, Қазақстан Республикасы қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің бастамасымен биыл е-салық азамат деген қосымша қолданысқа енгізілді. Бұл мына Play Market дейміз ғой. Сол арқылы жаңағы е-салық азамат қосымшасын жүктеп, өзіңіздің жеке сәйкестендіру нөмірі ИИН дейміз ғой. Сол ИИН-іңізбен тіркеп алатын болсаңыз, сол қосымшада сіздің жаңағы мүлкіңіздің бар жоқтығы, сіздің атыңызға тіркелген жаңағы жылжитын, жылжымайтын мүліктер жөнінде мәліметтерді, сонымен қатарға есептелінген салықтың сомасын, жаңағы мен айтқан салықты есептеудің, именно көлік салығын есептеудің мына калькулятор дейміз ғой, сол бәрі соның ішінде қарастырылған. Өте ыңғайлы қосымша. Бұл қосымша жөнінде де біздер барлық ақпарат құралдарында жаздық, хабарладық. Мына барлық кісі көп шоғырланатын жерлердің бәріне ілінді. Интернет желісі арқылы хабардар болды кісілердің барлығы, салық төлеушілердің. Осы қосымша арқылы, қосымшасы арқылы есептеп салықты осы қосымша арқылы төлеуге бола ма? Қайда төлейміз? Әрине, болады. Сол самый главный төлеудің басты несі салық сомасын білсек болды ғой. Сол қосымша арқылы да салықты төлеп жіберуге болады. Көп жағдайларда енді біздің салық төлеушілер сол қосымшаны ашқанда көп қазбалап қарағылар келмейді. Сондықтан енді оңай жағына қарай жүгіреді енді. Оның дәлелі енді біздің қазір салық басқармасында, мемлекеттік кірістер басқармасындағы мына қазіргі неге қарамастан айтамыз ғой. Індетке байланысты сол нелерге қалай айтсақ болады? Шектеулерге қарамастан кісілер сол кезектерге тұрып, сол салық басқармасына келген жөн көредік. Осының себебін білгім келіп тұр. Қазір енді цифрландыру заманы дейміз, цифрландырудың сиқыры артып тұрған заман ғой. Ешқандай уақыт оздырмай, кезекке тұрмай ақ үйден отырып, телефон қосымшасы арқылы жаңағы бірнеше қосымшалар арқылы оп-оңай төлеуге болады деп. Бірақ сонда да болса, осы салық басқармасына барсақ, ұзын сонар кезек сарсылған. Себебі неде осын? Әлі түсіндірудің жеткіліксіздігі ме? Бұның себебі енді жаңағы сенімсіздік қосымшаларға. Сол қосымшаларға деген сенімсіздік шығар деп ойлаймын. Және мына бізге салық басқармасына келетін, жаңа өзіңіз айтып отырған кезектерде тұратын кезектің көп болуы, бұл зейнет жасындағы салық төлеушілер солар арқылы басты қалыптасады. Сосын жаңағы біздің беріп отырған ақпараттарды қарамай, сол келіп салық басқармасынан білгенді жөн көретін азаматтардың қатарынан қалыптасып тұр, жаңағы кезектегі өшіріп тұр. Бұл және соңғы төлеу мерзімі соңғы күн 2-3-4-5 күн қалғанда басталатын нәрсе бұл. Ұзын сонар кезек пайда болады, айқай шу шығады. Бұл жыл бойы біз салық төлеушілер қабылдаймыз ғой. Жыл бойы оны келіп білуге болады, жаңағы соңына дейін ұстамай. Жалпы осылай қолма қол аяқтай келіп төлемек болған тұрғындарға жаңа қосымшалардың бар екендігін келмей ақ қоюға болатындығын түсіндіресіздер ме? Енді біздер қабылдауды жүргізіп отырған мамандардың барлығы бұл келген салық төлеушілерге жаңағы калькуляторлардың бар екенін, интернет желісі арқылы есептеудің бар екенін, е-салық азамат жаңағы қосымшасының бар екенін біздер түсіндіріп отырамыз, барлығына көрсетіп
шамамыз келгенше жанага айтып жатырк қой, бүгінгі соңғы күнге байланысты мына қазір мемлекеттік кірістер тарапынан комитетінің тарапынан есептелген көлік салығының сомасы мына Каспий айтамыз ғой қосымшасы бәріміз қолданатын соған барлық дерлік мына азаматтардың каспиларына көлік салығы бар мәлімет жіберілді уже мәлімет бар жаңағы оның бір дәлелі бізге келіп жатқан салық төлеушілердің 70-80 пайыз десек те болады солардың қолында уже қол жетімді соған қарамастан сол біздерге келу сол мемлекеттік кірістер басқармасының жаңағы зданиесінде орналасқан Қазпочты несі арқылы төлеу сондықтан осы қалыптасады сондай кезектер рахмет құрметті телекөрермен тағы да қаперлеріңізге салайық бүгінгі біздің студиямыздың қонағы орал қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманы дүйсенов асхат мәлікұлы біздің бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз салық саласындағы өзгерістер егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар өтініш уәждарыңыз болса көгілдір экранның төменінде көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласуларыңызға болады енді бізге осы орайда әлеуметтік желі арқылы бірер сауал келіп түсіп тұр соған да кезек бере кетейік мен көлігімді 3 жылдан бері ауыстырған жоқпын бірақ жылма жыл төлейтін салығымның көлемі көбейіп бара жатыр дейді бұның себебі неде дейді бұған не айтар едіңіз бір көлік бірақ 3 жылда 3 түрлі ақы төлеп тұр салық бұл енді бұл көлік салығының көбеюі тек қана мына айтамыз ғой жылдың басында бекітілетін әр жылдың басында бірінші айтамыз ғой бірінші январға бекітілетін айлық есептік көрсеткіштің салдарынан болады көтерілу себебі айлық есептік көрсеткіш бізде жыл сайын өсіп отыр өсіп отырады соған байланысты салық та өсіп отыр енді иә соған байланысты салық өседі енді ол жерде бір аса қатты өзгеріс болады деп мен айта алмаймын рахмет бізге осы орайда хабарласып тұрған бір телекөрерменіміз бар сауалын тыңдайық кеш жарық сіз эфирде сұрағыңызды қоя берсеңіз алло өкінішке орай айырылып кеткен сияқты алло ассалаумағалейкум естіп тұрмын менің мынандай сұрағым бар еді мына мен балам қазір студент оқып жатыр екінші курста және көлігі бар мына студенттер олар енді қазір студент жұмыс істемейді сол мына машинаға көлікке налог алына ма оларда сосын мына екінші сұрағым далада арендаға жер алып едік бақша егуге жері картоп пияз егуге енді бірақ сол екі үш жылдай сол жерге су келмей қойды орал көтерілмей енді ештеңе егілген жоқ солаймен тұр енді судың бағытына қарап егеміз ғой енді солаймен енді акиматтан қағаз бар дым су келген жоқ дым егілген жоқ деген сол жерге есеп аренда қалсақ оған да налог төленеді ма сол сұрағым еді рахмет сауалыңызға енді жаңағы студент дейді бірақ атында көлігі бар екен ол жұмыс жасамайды бірақ көлік алатын жағдайда студент екен бұған салық төлене ме дейді жаңа жоғарыда өзіңіз айтып қалдыңыз ғой бізде елімізде арнайы салықтан жеңілдік жасалған тұлғалар бар деп солар кімдер соларға студенттер кіре ме иә жаңа студенттер деп айтып отыр ғой біздің мына салық кодексінде қазақстан республикасы салық қолданыстағы салық кодексінде жаңағы көлік жер және мүлік салығы бойынша жеке тұлғалардың солардың ішінде көлік салықтарды осы аталған салықтарды жеңілдікпен төлейтін тұлғалардың жаңағы қатары қалыптастырылған заң бойынша бекітілген атап айтқанда кімдер айтып кететін болсақ олардың ішінде мына ұлы отан соғысы ардагерлері дейді соған ұлы отан соғысының ардагерлері және соларға теңестірілген адамдар олар теңестірілген адамдардың ішінде мына чернобыль апатында тазарту жұмыстарына қатысқандар 86-87 жылдары мына 45 жылдары тылдағы қажырлы еңбегі үшін наградталған адамдар тыловики дейміз ғой инвалидтер бірінші екінші үшінші санаттағы сосын мына ауған соғысына қатысқандар сосын жаңа айтып кеттім ғой 2020 жылдың мамыр айынан бастап
заңға байланысты тәжік ауған соғысында өзінің әскери борышын өтеген азаматтар. Яғни телекөрерменіміздің сауалына байланысты студенттерге жеңілдік жоқ. Ондай жеңілдік қарастырылмаған заң. Яғни көлік алуға жағдай жеткен студенттің салық төлеуге де жағдай жетеді демек сол. Енді жаңа жеңілдіктер қарастырылған деп айтып жатырсыздар, олар сонда салықтың белгілі бір жартысын ба, немесе 50% төлей ме, әлде бүтіндей төлемей ме? Енді бұл да салық кодексінің баптарында келтірілген. Енді бұл айтатын болсақ, жаңағы аталған азаматшалар, жаңағы санаттағы азаматтар көлік салықтарын бір жылда бір көлік салығынан босатылады. Бір көлік салығынан түбегейлі босатылады. Тек қана жеңіл автокөлікке қозғалтқыш көлемінің 4-тен аспауы қаралған. 4000 көптан асатын болса, бұндай жағдайда жеңілдік жоқ. Салық төленеді. Салық төленеді. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, белгілі бір тұлғалар бар, елімізде салықтан босатылған. Осы орайда азаматтардың әртүрлі құлдыққа барып, мысалға жаңағы зейнеткерге, үйіндегі, немесе мүгедектерге бірнеше мүлікті, жаңа көлікті атына тіркеп қою, белең алған білеміз. Бұл бағытта қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Бұл бағытта мемлекеттік кірістер басқармасы, біздер енді ешқандай жұмыс жүргізе алмаймыз. Бізде заңмен белгіленген жеңілдік, сол жеңілдікке байланысты ғана салық есептелінеді. Жаңағы енді сіз айтқан мәселе бойынша, осы жаңағы 4-тен асқан, қозғалтқы шөлемі 4000 текше метрден көптан асқан көлік құралдарын, бұл енді үлкен машиналар ғой, сол көлік құралдарын 2014 жылдан бастап осы жеңілдікті ограничение дейміз ғой, шектеуді енгізді. Бұған дейін 2014 жылға дейін бізде ондай шектеу болған жоқ. Жаңағы аталған үлкен автокөліктердің барлығы сондай жаңағы санаттағы кісілерге тіркелген болатын. Енді салық төлемеу мәселесінің әлі бар екенін білем. Салыққа келгенде халықтың жауапсыздығы да жоқ емес, мойындау керек. Берешек 270 миллион теңге деп айтып қалдыңыз жоғарыда. Енді осы орайда салық төлемеушілермен жаңа берешек өндіру бағытында қандай жұмыстар жүргізесіздер? Неліктен осыншама көбейіп отыр? Заң әлсіз бе? Әлде халық жауапсыз ба? Енді бұның көбейу себептері көп қой. Қазір өзіңізде білесіз, өзіміз бәріміз білеміз. Бұл деген мына меншігінде мүліктің, көліктің көбеюі. Бұл мүлік көлік ешқандай азайып жатқан жоқ десек болады ғой. Қазір мына жаңа үйлер салынып жатыр, қанша көліктер шетелден әкелініп жатыр, қанша көліктер салондардан алынып жатыр, новый, жаңалай. Осыған байланысты бұның несі де көбейеді енді. Қатары да көбейеді оны. Яғни төлегісі келмейді. Төлегісі келмегенде жаңағы меншігінде несі барлар, көлік мүлігі бар адамдардың санатта көбейіп жатыр ғой. Соған байланысты. Өткен жылы арнайы бір ақпар тарады. Салықтың негізінен төлемейтін қарапайым қатардағы тұрғындар емес, ауқатты, қалталы азаматтар деп бір қатар тізімінде жарияладыңыздар. Және қымбат көліктер тәркілеп, арнайы эвакуатор көлігімен арнайы жапсырып, жаңағы салық төлемеген үшін тәркіленді деп көшелерден жүргізіп, елге халыққа көрсетіп өттіңіздер. Бұндағы жұмыстың мақсаты не еді және нәтижесін берді ме? Бұл енді бұның жаңағы айтқан көлікті тәркілеп, мына эвакуатор дейміз ғой, соған тиеп мына айыппұл тұрағына жеткізудің басты мақсаты, бұл жұмыс біздерде жиі-жиі жүргізіліп тұрады. Бұл жұмысқа біздер мына әкімшілік полиция, жол полициясының қызметкерлерімен бірге. Бұның енді басты мақсаты бұл мәжбүрлеп өндірудің несін жасау, көрінісін жасау. Егер де бізде мысалға біле тұра, өзінің салығын төлемеген біле тұра, жаңағы айтқан төлемей жүрген азаматтардың қатары көп, осыларға сабақ болсын және алдағы уақытында төлеуге соны қамтамасыз ету біздің шақыру. Сабақ болды ма, нәтиже шықты ма осы жұмыстардан? Бар ма нәтиже? Енді нәтижесін біз оның
байқай алмаймыз. Енді сол нәтиже болады деген мақсаттар жасаймыз. Біздің санаулы ғана минуттарымыз қалды. Соңғы сөзіміз, жаңа сөзіңізде айтып қалдыңыз, шетін шығарып, шетелден келген көліктер деп. Бізде Армения елінен әкелінген көліктер бар. Олар елде бір қатар тіркеуге тұрды, бір қатар тіркелген жоқ. Олар салық төлеп жатыр ма қазір? Қалай салық төлейді? Қазір енді шетелден келген көліктер, жаңа Армения елінен келген көліктер, бұлар енді 2020 жылдан бастап жаппай тіркей бастады, өзіміз білеміз. Сол 2020 жылдан бастап тіркеген уақыттан, тіркеген айдан бастап қазір олар салықтарын төлеп жатыр. Яғни сары нөмірлі армениялық көліктер. Мемлекеттік уақытша мемлекеттік тіркеуге алынғанмен олар салықты біздің елде төлейді барлығы. Рахмет, Асхат Мәлікұлы, шақыртуымыз қабыл алып, бүгінгі қарбалас кезеңді бағдарламаға түсу уақыт тауып, бізді телекөрермендерімізді салық туралы мәліметтермен ақпараттандырып жатырғандарыңызға, өзгерістер түсіндіріп жатырғандарыңызға, бізде телекөрермендерімізді дән риза деген үміттеміз, жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақытты өз мәресіне жетті. Келер сәрсенбінің сәтінде амандықпен кездескенше.